Ассаламу алейкум, қадірлі көрермен. Бірінші қарағандар арнасының эфирінде жаңалықтар топтамасы, студияда Арман Кенжебек. Бүгін хабарымыздан көретіндеріңіз. Қарағанды облысында былтырғы жылы 148 өрт оқиғасы тіркелді. Ал суға батқандардың саны 39 адамға жеткен. Бұл туралы бүгін төтенше жағдайлар департаменті басшылары өткізген брифингте мәлім болды. Гоголь көшесі 62 үйдің айналасынан құбырдан аққан су арлар емес. Жер төлеге енген су жұртты әбігерге салуда. Сағындым сені Рамазан. Мұсылман қауым үшін қасиетті саналатын Рамазан айының қарсаңында Үштөбе ауылында рухани кеш өткізілді. Енді осы және өзге де жаңалықтар жөнінде толығырақ. Нәтижелі жұмыспен қамту және жаппай кәсіпкерлікті дамыту бағдарламасы өңірде қалыпты жүргізілмей жатыр. Сондай-ақ жұмыссыздарды жұмыспен қамту белсенділігі де төмендеп кеткен. Оған қоса мемлекеттік бағдарламалар жайында насихат жұмыстары төмен. Аймақ басшысы аппарат жиынында жергілікті әкімдер мен сала басшыларының жұмысын қатаң сынға алды. Өткен жылы кәсіпкерлік пен ауыл шаруашылығына бюджеттік қаражаттан 21 миллиард теңгеден астам қаржы бөлінді. Ал қалаларда биыл шағын несиеге 1 миллиард теңгеден жоғары қаражат берілді. Дегенмен өңірде жұмыссыздық деңгейі 4,9%-дан 5%-ға өсе түскен. Мемлекет қаржысы дұрыс жұмсалмай ауаға ұшып жатыр. Ауыл адамдары мемлекеттік кәсіпкерлікті қолдау бағдарламаларын білмейді. Бәлкім жергілікті шенеуніктердің өздері де ол туралы хабарсыз болуы мүмкін, дейді облыс әкімі. Түсіндіру жұмыстары өте нашар. Әсіресе ауданда халық бағдарламаның не екенін білмейді. Егер халық білмесе, сіздер жұмыс атқармай жатсыздар. Жергілікті елді мекендерде әкімдермен бірлесе жұмыс істеңіздер. Кәсіпкерлік басқармасы басшысының айтуынша, моноқалаларда шағын несиенің максималды сомасы 18 миллион теңге, сыйақы мөлшері жылына 6% болады. Сәуірде 273 миллион теңгеден астам қаржы даму қорына аударылды. Даму қоры кәсібін енді бастаған кәсіпкерлерге несие алу үшін 85%-ға дейін, бизнесін жүргізіп жатқандарға 50%-ға дейін кепілдік береді. Бүгінде жылдық соманың 28% игерілген. 2017 жылы ауылдағы кәсіпкерлікті дамытуға 3,5 миллиард теңге бөлінді. Шағын несие бойынша түсіндіру жүргізу жұмыстары ақпан айынан басталды. Жалпы саны 500 адамды қамтыған жоғарғы оқу орындарында ағарту шаралар атқарылуда. Жұмысын жаңа бастаушыларға бизнес жоспарын жасауға көмек беріледі. Бағдарлама аясында өңірде жұмыссыздар жұмылдыру белсенділігі төмен. Мемлекеттен субсидияға мол қаржы бөлінгенімен өнім көлемі аз өндіріледі. Салық өндіріс көлемі жұмыс орындары бойынша қайтарым қандай екен жан-жақты зерттеу керек. Облыс әкімі экономика және қаржы басқармасына бір апта көлемінде мемлекеттік қолдаудың тиімділігі жайлы толық ақпарат дайындауын тапсырды. Жаңабек Наров, Олжас Ғабасов, Дастан Шанин, бірінші Қарағанды телеарнасы. Ал Қарағанды облысында былтырғы жылы адамдардың немқұрайлылығынан 148 өрт оқиғасы тіркелді. Ал 2016 жылы суға батқандардың саны 39 адамға дейін жеткен. Сорақысы сол, олардың 10-ы кәмелеттік жасқа толмаған балалар екен. Әбүйір болғанда қаза тапқандар тіркелген жоқ, бірақ құтқарушылар ең ірі өрттің 3789 гектар жерге дейін шарпығанын айтады. Сөздерінше, қайғылы оқиғалардың көбі адамдардың демалу кезінде өрт ережелерін дұрыс сақтамауынан болады. Тіпті тұрғындар қарапайым темекі шегіп, оны өшіруді ұмытып кететін көрінеді. Көліктерінде отырып, темекілерін өшірмей, терезеден лақтырып жатады, кейін ол әрі өртке ұласады. Адамдар осындай қарапайым нәрселерді білу үшін түсіндірме жұмыстарында жүргіземіз, бірақ мұның пайдасы шамалы. Өрттің алдын алу мақсатында жергілікті атқарушы органдармен бірге төтеншеліктер тұрақты түрде рейд өткізеді. Ал 2016 жылы 151 өрттің 50%-ы ғарыштық мониторинг арқылы анықталған. Сондай құтқарушылар 2016 жылдың 1 маусымы мен 30 тамыз аралығында 39 адамның суға батқанын мәлімдеді. Мерт болған 10 баланың 50%-ы 14-тен 17 жасқа дейінгі жас жеткіншектер. Бізде Қарағанды облысы бойынша, яғни жаңағы суда құтқарылған адамдардың саны облыс бойынша 600-ге адам деп есептеліп отыр. Бірақ бұл жерде әрине көптеген кезде есепке де алынбай жатқан құтқару шаралары да болады бізде. Себебі кейде мынау үлкен демалыс күндері әсіресе жоқ дегенде әрбір су қоймасында 10-нан 30-ға дейінгі аралықта құтқару шаралары бізде атқарылып тұрады.
Қарағанды облысында 400-ге жуық су қоймаларымен мыңнан асатын өзен бар екен. Мұнда арнайы жасақ қызметкерлері күні-түні кезекшілік атқарады. Бірақ техника мен құтқарушылардың жетіспейтінін төтенше жағдайлар қызметкерлері мойындап отыр. Сондықтан қауіпті аймақтарды қадағалау жұмыстарына білім саласы мен жергілікті атқарушы органдардың мамандары да жұмылдырылған. Ал шомылуға тыйым салынған су қоймаларына белгілер орнатылыпты. Мейрамгүл Салқынбаева, Жасұлан Мақұлбеков, Дастан Шанин, бірінші Қарағанды телеарнасы. Қарағанды қаласында психикалық ауруға шалдыққан адамдарға көлік жүргізу куәлігі заңсыз берілген. Бұл туралы Қазбек би аудандық прокуратурасы жүргізген арнайы тексеріс шаралары барысында анықталған. Осы және өзге де тақырып төңірегінде облыстық прокуратурада өткен баспасөз мәслихатында мәлім болды. Облыстық ішкі істер департаментінің тіркеу емтихан бөлімінің қызметкерлері психоневрологиялық дертке шалдыққан 3 адамға жүргізушілік құжатын берген. Қазбекке аудандық прокуратурасы тексеріс шараларын жүргізу барысында осындай келеңсіздіктерді анықтаған. Аталмыш азаматтар 2015 жылдан бері бұл куәліктерін емін-еркін пайдаланып келіпті. Бұл фактіні біз ішкі істер департаменті жанындағы тіркеу емтихан бөліміне түскен құжаттар тексеру барысында анықтаған болатынбыз. Қазір ішкі істер қызметкерлері жалған медициналық анықтама жасатқан 3 азаматтың үстінен арыз жазып, сотқа дейін тергеу шаралары басталды. Ал олардың құжаттары заңдық күшін жойды. Баспасөз мәслихаты барысында соңғы аптада болған бірнеше ірі көлік апаттары жайлы да бірқатар ақпараттар жария болды. Мамырдың 16-сы күні университет көшесі бойындағы жаяу жүргінші жолында полиция инспекторының көмекшісі жас қызды қағып кеткен. Ауыр жарақаттың кесірінен жас қыз оқиға орнында қаза тапқан болатын. Анықталған факті бойынша тергеу тексеріс шараларын жүргізген прокуратура жүргінші инспектордың өз көлігімен қаққандығын анықтаған. Сондай-ақ Мерседес маркалы көлігін тізгіндеген тәртіп сақшысы оқиға орнынан қашып кетті деген ақпарат әлі де тексеріліп жатыр, дейді құқық қорғаушылар. Сот санкциясымен күдікті тұлға қатысты күшетпен ұстау туралы бұлтартпау шарасы қолданылған. Осы қылмыстық іс бойынша қоғамдық ахуалды туғызуына байланысты және де осы оқиға бұқаралық ақпарат құралдарында шығуына байланысты іс бойынша процессуалдық прокуратура тағайындалған. Жаңа шыққан заң жобаларына сәйкес енді қоғамдық дау тудырған кез келген қылмыс немесе әкімшілік фактілері прокуратура тарапынан толықтай тексерілетін болады. Ал жоғарыда аталған деректер бойынша тергеу шаралары аяқталғанша басқа да ақпараттар әзірше жарияланбайды. Жанайдар Мәкен, Жақсылық Нұртай, Дастан Шанин, бірінші Қарағанды телеарнасы. Ағымдағы жылы көктем басталғалы бері Гоголь көшесіндегі 62-ші үйдің маңындағы су құбыры жарылып, үйдің айналасын су жайлай бастаған. Жертөлеге енген судың кесірінен барлық үйлердің іші дымқыл тартып, көгеруге айналған. Бұл аздай тұрғындар жөндеу жұмыстары үшін қазылған терең шұңқыр бас қайғымызға айналды, дейді. Засунули хомут, опять закидали 3-4 этих ковша глины туда и уехали. Вот опять сочится вода, полная яма. Бес қабатты тұрғын үйдің іші дымқыл әрі қараңғы. Осы үйде 60 жылдан астам уақыт тұрып келе жатқан Фаиля Ишмаметова 3 айдан бері тиісті мекемелердің табалдырығын тоздырған. Алайда тиісті шаралар жүргізілгенмен жауапты компания жұмысты толық аяқтай алмаған. Фаиля Ишмаметованың айтуынша арнайы техникалар 100 жылдық қара ағаштардың кесірінен өте алмай жөндеу жұмыстарын тоқтатуға мәжбүр болған. Ағаштардың балаларға төндірер қаупі де аз емес. Шіріген теректер қисайып құлауға шақ тұр. Приехали, нагнали техники сюда. Ең бірінші апат болған кезде Қарағанды су мекемесінің арнайы техникалары келгенде қатты қуанған болатынбыз. Бұл жердегі су құбырын жөндеп, проблемамызды шешіп береді деп. Алайда келе салып қайтуға асыққан арнайы техникадағы мамандар су құбыры тесілген жерді жамады да кетіп қалды. Ал қазылған шұңқыр сол бетінде қалды. Тұрғындар балалардың қауіпсіздігі үшін алаңдайды. Себебі айтқаныңды кері жасайтын балалар қауіпті апат аймағын ойын алаңына айналдырып алды, дейді тыныштығы бұзылған бұқара. Ал үй жанында орналасқан терең құдыққа жиналған су үй астына кетіп, салдарынан қабырғаларға көк түсе бастаған. Невозможно темно, идешь на ощупь, как бы не упасть. То двери, то стенку щупаешь. Темень невыносима, ни в спальне, нигде. Мало того, что от сырости и пол холодный, и все невозможно. Постель какая холодная, ложиться невыносимо просто. И везде мошки и комары, не уснешь всю ночь. Помогите, пожалуйста, с этой большой-большой проблемой.
Я сама тоже инвалид второй группы, мне тяжело. Аталмыш мәселе бойынша біз Қарағанды су компаниясына да хабарласқан болатынбыз. Жауапты мекеме тарапы 1972 жылдан бері жаңарту көрмеген құбырларды ауыстыру барысында жерді қазған. Алдағы уақытта жауапты компания барлық олқылықтардың орнын толтырамыз дейді. Гоголь көшесі 62-ші мекен жайы бойындағы су құбырындағы орын алған апатты жою бойынша жұмыстар жүргізген болатын. Бұл су құбырына келетін болсақ, ол өте ескі, жоспарлы түрде ауыстыруды қажет етеді. Және апатты жойғаннан кейін сол қазылған орынды, яғни шұңқырды уақытша жайластырғанбыз. Қарағанды су компаниясы апат болған жерде жоғары вольтты электр қуаты мен байланыс кабельдеріне қолмен қазу жолымен жұмыстар аяқталған бойда ұзындығы 420 метр, диаметр 160 мм су құбыры желісін ауыстыруды бастайтын болады. Аяжан Ералқызы, Олжас Ғаббастастан, Шанин, бірінші Қарағанды телеарнасы. Өрт сөндіру көлігін өткізіп жібер. Қаламызда осындай атаумен арнайы іс-шара ұйымдастырылды. Мақсаты өртпен басқа да төтенше жағдайлар барысында қызметтік көліктерге жүргізушілердің жол беру деңгейін анықтау. Өрт сөндіру қызметінің арнайы техникасы қатысқан көшелердегі алдын алу шарасы барысында қала тұрғындарының жолда жүру мәдениеті байқалды. Дегенмен заң бұзушылықтарда жоқ емес. Өрт тілсіз жау лапылдаған от жалының қай жаққа беталары қас қағым сәттің еншісінде ғана. Сондай сәттерде қала көшелеріндегі қалың көлік нөпірі арнайы қызметтік техникаларға жол бермей өрт ошағына жету мүмкін болмайды. Облыстық төтенше жағдайлар департаментінің өртке қарсы қызмет техникалар және жол полициясымен бірге бізде қала ішіндегі арнайы жаттығу шарасына қатысқан болатынбыз. 8 тонна суы бар өрт сөндіру көлігі дабыл дыбысымен жарықшаларды қосып оңтүстік шығыс ауданының көшелерімен жүйткіп келеді. Дабыл дыбысын естіген көлік иелері жол шетіне қарай ығысып арнайы техниканың өтуіне жағдай жасауда. Бірақ заң бұзған көлік иелері де бар. Қала ішінде жолаушы тасымалдап жүрген бұл шағын автобус жүргізушісі қайда асыққаны белгісіз, әйтеуір өрт сөндіру көлігін елеместен жолды кесіп өте шықты. Заң бұзу әрекетін аңғарған жол полициясы да дереу әрекетке көшті. Ал мынау Volkswagen маркалы көлігес дабыл жарықшағымен келе жатқан арнайы техниканың жолын бұрылыста қасаққаны кесіп өтті. Заң бойынша кезгелген құтқару, жедел жәрдем, тағы да басқа арнайы техникалар қала көшелерінде дабыл белгісін қосып жүрген жағдайда көлік иелері жол бойын дереу босатуы қажет. Себебі төтенше жағдай кезінде уақытым шектеулі болады. Ал арнайы техникаларға қасақана жол бермеген көлік иелеріне 15 айлық есептік көрсеткіш бойынша айыппұл салынатын болады. Бүгін шара барысында осындай өріске заң бұзған үш автокөлікке 34 мың теңгеден айыппұл салынды. Көбінесе өртке шыққан кезде біздерге жол бермеу деген автокөліктерге. Сондықтан айтатынымыз, халықтарға айтатынымыз, әсіресе жүргізушілерге әрқашанда өздері былай жан жақтарына қарап өрт сөндіру бөлімінің автокөлік келе жатқан кезде сол кезде кішкене болса тоқтап, жол ережесін сақтап бізді жіберіп сөйтсе дейміз. Соны сұраймыз халықтан. Жұма сайын бір рет біз елдермен насихат жүргіземіз өрт қауіпсіздігін сақтауға, үлкен қабатты үйлерде өрт қауіпсіздігін сақтауға. Сондықтан жер үйлерде өрт қауіпсіздігін сақтауға жаңағы неше түрлі памяткалар тапсырып сол халықпен сондай насихат жүргізіп жатырмыз. Айта кетейік, бұл шараға Қарағанды облыстық төтенше жағдайлар департаментінің екі бірлік техникасы мен жеке құрамның екі қызметкері және ішкі істер басқармасының бір патрульдік көлігі қатысты. Өрт сөндіру көлігіне жол беріңіз, себебі тілсіз жау уақыт күттірмейді. Сіз кедергі жасаған әрбір секундтың ішінде бір адамның өмірі жатқанын ұмытпаңыз деп құтқарушылар да құлақ қағыс жасайды. Жанайдар Майкин, Жақсылық Нұртай, Дастан Шанин, бірінші Қарағанды телеарнасы. Шахарымызда өткен тұлға өнер байқауы өз мәресіне жетті. Бірнеше күн бойы конкурсқа қатысушылар 5 бағыт бойынша қабілеттерін көрсетіп, өзара үздіктерді анықтады. Айта кетейік, жыл өткен сайын аталмыш өнер додасының деңгейі қатысушылардың саны мен сапасы да артып келеді. Бұл жолы Әділқазылар алқасының төрағасы қызметін Қазақтың халық ақыны Мұхтар Шаханов атқарды. –
Айгерім Ахметжанова тұлға байқауына өнер көрсету үшін арнайы Көкшетау қаласынан келген. Мектеп оқушысы қарлығаш инструменталды ансамблінде 2 жылдан бері қобыз аспабының қырсырын меңгеруде. Аталмыш байқауға түрлі композицияларды жинақтаған папури дайындаған. Айгерім мен оның құрбылары еңбектері жоғары бағаланып, жүлдеге ие боламыз деген ниетте. Мы сегодня исполняли. Бүгін біз папуриді қобызға салып орындаймыз. Екі айға жуық уақыт тыңғылықты дайындалып, бүгін міне соның жемісін көреміз деп үміттенеміз. Биылғы байқаудың төрешілер алқасының төрағасы түрк әлеміне аты танымал қазақ пен қырғыз халқының ақыны Мұхтар Шаханов болды. Қатысушыларды құттықтау сөзінде ақын қай салада болмасын қазақтың жастары ірі болуды өсиет етті. Мен сонда майда таланттарды. Бөдене таланттар деп айтамын. Ұсақ таланттардың бәрін бөдене таланттар. Азондан бөдене қайраткерлер қаптап кетті. А қажымыған талант дегеніміз кім? Қажымыған талант ол анда-санда бір-ақ рет туылатын таланттар. Азондан шаруашылықта да басқа салаларда барлығы қажымыған таланттар керек бізге. Қажымыған таланттар. Өнерде де қажымыған таланттар керек. Тұлға фестиваль байқауы осымен 4-ші мәрте ұйымдастырылды. Биылғы жылы өнер додасына қатысуға ниет білдірген жастардың саны 1000-ға жуықтаған. Еліміздің 14 облысымен қатар Моңғолия елінен келген үміткерлер бірнеше күн бойы іріктеуден өтті. Үздік өнер көрсеткендер 5 аталым бойынша ақтық мәреден бақтарын сынады. Тұлға деген байқаудың атында тұр ғой. Жалпы біздің кішкентай өнерге қанат қаққан әрбір өнер саласындағы кішкентай біздің болашақ дарындарымыз сондай бір өздерінің өнерлерінің нәтижесінде сондай бір үлкен тұлғалық деңгейге дейін жетсе екен деген мақсатымыз бар еді. Аталмыш байқау жас таланттарды анықтап, үлкен сахнаға қадам басуларына таптырмас мүмкіндік дейді ұйымдастырушылар. Осы фестиваль аясында аты шыққан өнерпаздар бүгінде халықаралық жарыстарда еліміздің атын абыроймен қорғап жүр. Айжан Ералқызы, Исламбек Оспан, Дастан Шанин, 1-ші Қарағанды телеарнасы. Биыл мамырдың 27-сінде ислам дініндегі қасиетті ай Рамазан басталады. Ұлығайдың қарсаңында Үштөбе ауылында «Сағындық сені Рамазан» атты рухани бағдарлама өткізілді. Іс-шараның басты мақсаты мұсылманның 5 парызының бірі саналатын ораза ұстауға халықты шақыру және насихат жұмыстарын жүргізу. Оған ауыл халқы мен арнайы қонақтар қатысты. Діни кештің басы Мысырдан келген ғалымның Құран аяттарын оқумен басталып, ақсақалдар бата берді. Одан кейін Қарағанды қалалық мешітінің наиб имамы ғалым Жакеш халықты имандылыққа шақырып, өзінің өлеңдерін оқып берді. Ертедегі ата-бабаларымыз, ұлы тұлғалар оразаның алдында 6 ай бұрын өзіне шынайы тазалыққа даярлайды екен. Спортшылар жарыстардың алдында жаттығатын болса, оразаға да сондай рухани дайындық қажет дейді имамдар. Адамдардың дайындығын пысықтайық деген сияқты, және де кейбір адамдар күн ыстық, күн ұзақ деген сияқты бір ораза ұстамасам ба деген сияқты екі ойлы жүрген адамдар болуы мүмкін. Сол адамдарға кішкене бір рухани қуат болсын деген мақсатта ауылдың және қаланың халқын шақырып осындай бір кеш өткізіп жатырмыз. Бұл кешті демеушілердің көмегімен Үштөбе ауылының имамы Жандос Нұғыман ұйымдастырды. Шара аясында ауыл мешітінің шәкірттері шағын қойылым қойды. Онда қоғамдағы ең өзекті мәселе азаматтардың ішімдікке салынып кетуі және имандылықтың адамды тәрбиелейтін жайында сахналық көрініс көрсетілді. Мұндай кештер халықты ізгілікке шақырудың ең төте жолы дейді аймағымыздың бас имамы. Жалпы халық үшін мынау Рамазан айының қадір қасиетін түсіндіру ол жалпы дін қызметкерлерінің өзінің қандай жолмен жеткізсе де сол бір жақсы бір ұйымдастырған жақсы бір шаралар. Кеш барысында ақындар айтысып, әзілдесе отырып, еліміздегі түйінді түйткілдерді де айтып берді және оразаның жақсылығы жайында көптеген мысалдар келтірді. Оразаға шақыру концертті бағдарламасы бұған дейін ауылда болмаған екен. Салт дәстүрімізбен біте қайнасқан мерекелік шара көпшілікке әрі демалыс, әрі рухани отырыс болды дейді ауылдың үлкендері. Жамағаттың арқа жарқа жақсылық қуанышы менен осындай жақсы мерекелі берекелі осындай отырыстар өтіп жатыр. Сырттан келген азаматтарда көп өздерінің өзек жарды әңгімелерін айтып бізбен бөлісіп жақсы осындай сұхбаттастық. Үштөбе ауылында қазіргі мешітке 300 адамдай жамағат сият. Қазіргі таңда ауыл жанынан зәулім мешіт салынып жатыр. Келесі жылы қолданысқа берілуі де мүмкін. Әрі ауылдың берекесі ынтымақ бірлігінде. Сол игі істерге ұйытқы болып отырған ауыл мешітінің имамдары дейді тұрғындар. Жаңабек Наров, Жақсылық Нұртай, Дастан Шанин, 1-ші Қарағанды телеарнасы.
Хабарымызды одан әрі жалғастырамыз. Шахарымызға темір адам лақабатымен танымалы Жеңісбек Қадырұлы келді. Ерекше қабілеті бар азаматтың денесін пышақта тілмейді, арада кеспейді. 2013 жылы республикалық жобада жеңіске жетіп, алашқа танымал болған темір адам ендігі жерде Гиннестің кітабына жазылатын рекорд жасамақ ниетті. Тақырыпты тілшіміз толықтырады. Әлем бойынша адам сенгісіз ерекше қабілеттері бар азаматтар жетерлік. Мәселен, бір шынының үстіне жатып жұртты таңғалдырса, енді бірі пышақ кеспес ерекше жаратылысымен елді аузына қаратқан. Соның бірі темір адам атымен көпшілікке танылған Жеңісбек Қадырұлы. Аймағымызға сапары барысында ерекше қабілет иесі арнамызда қонақта болып өнерін көрсетті. Жеңісбек бүгінде алыс жақын шетелдерде көпшіліктің алдына шығып, біраз белестерді бағындырып үлгерген. Бойындағы ерекше қабілетін ол жаратқанның берген сыйы деп түсіндіреді. Негізі біздің жалпы қазақтардың тегінде бар тектілік қой. Тегімізде бар есептеймін, өйткені менің ата-бабамның кезінде аюмен алысқан батыр адамдар болыпты. Солардан ұрпақ сабақтастығы деп білем, жалпы Алланың берген сыйы деп қабылдаймын. Тума талант деп есептеймін мен негізі. Берілген қасиет, мысалы, жаңағы кірпіш сындырып, тас жарып, балтамен ұрып, шеге, от, шыны, сонымен аңғатар жәнегі араға жатып, араменен кесіп, пышақпенен кесіп, сол елге көрсетіп жүрін қазір. Дегенмен де Жеңісбек дайындық барысында бірнеше мәрте жарақат алғандығын да жасырмады. Және де бұл әрекеттерді қабілеті жоқ адамдарға қайталауға болмайтындығын ескертеді. Бүгінде темір адам шәкірт тәрбиелеуді де қолға алған. Азаматтың ендігі арманы Гиннестер рекордының кітабына ену. Аяжан Ералқызы, Дастан Шанин, бірінші Қарағанды телеарнасы. Елуге тарта шетелдік азамат Қарағандыда құрылыста заңсыз жұмыс атқарған. Полицейлер жасырын адам 2017 жедел профилактикалық жұмыстарын жүргізді. Аталмыш шара мамырдың 22-24 аралығында республика бойынша ұйымдастырылуда. Тәртіп сақшылары шетелдік азаматтарды қаламыздағы бір үйде құрылыс басында ұстап алды. Гастробайтерлер сол үйде тұрып жатқан. Жедел атқару шаралары заңсыз көші-қонға қарсы полиция бөлімі мен экстремизмге қарсы басқарма және арнайы жасақтың көмегімен атқарылды. Көші-қон заңы бойынша шетелдіктер әкімшілік жазаға тартылмақ. Сондай-ақ жұмыс берушілерді де заңды бұзған үшін әкімшілік жаза күтіп тұр. Жасырын адам 2017 жедел алдын алу шарасы бойынша ішкі істер басқармасы мен арнайы жедел жасақтың өкілдерінің көмегімен 44 адам ұсталды. Олар бұл жерде жасырынып жүрген. Бұл шаралар жаппай халықтың қауіпсіздігі үшін тәуелсіз мемлекеттер достастығы аумағындағы белгілі мемлекеттердің арасындағы келісім шартты сақтау мақсатында атқарылды. Сондықтан еліміздің аумағында жүрген шетелдіктер де ел азаматтары да бірдей заңға бағынуы тиіс. Қаламыздағы Спасск оқу орталығының базасында Астана өңірлік қолбасшылығының ұйымдастыруымен Алтын үкі 2017 барлау бөлімшелерінің халықаралық жарысы басталды. Әскерилер арасындағы дода биыл 9-шы рет жалауын көтерді. 5 күн бойы еліміздің барлаушыларымен қатар Беларусь, Пәкістан және Ресей мемлекеттерінен келген 8 команда үздік барлау тобын анықтайтын болады. Халықаралық алтын үкі жарысы қатысушылардың моральдік, психологиялық, әскери және нақты жауынгерлік әрекеттерге дайындықтарын шынықтырады. Әрбір әскери қызметші асқан шыдамдылық пен нақтылық қасиеттерін көрсете білуі керек. Арнайы мақсаттағы жасақ сарбаздарының өзара тартысы 10 кезегінен тұрады. Осы арқылы барлау бөлімшелеріндегі командирлердің деңгейі, мергендік және далалық біліктілік дайындықтары пысықталады. Биылғы жарысқа сондай-ақ Әзербайжан, Монголия, Индия және Түркия өкілдері бақылаушы ретінде қатысады. Әдеттегідей спорт жаңалығымен тәмамдайық. Теміртау қаласында ұлттық қауіпсіздік комитетінің ардагері Жахан Медеубаевты еске алуға арналған волейболдан халықаралық спорт бәсекесі өтті. Осымен 21-ші рет жалауын көтеріп отырған турнирге еліміздің облыстарымен қатар көршілес елдердің үздік командалары қатысты. Полковник Жахан Медеубаев еске алуға арналған волейбол бәсекесіне қатысушылардың саны жылдағыдан едәуір көп. Қазақстан, Ресей, Қырғызстан, Өзбекстан елдерінің спортшылары кенді қаланың төрінде 2 күн бойы мықтылықтарын байқасты. Вадим Титов Новосибирск қаласындағы ядролық физика институты командасының капитаны. Осымен 5-ші мәрте аталмыш турнирде бақтарын сынап жатқан қонақтар қашанда жүлделі орындардан көрініп келеміз дейді. Биылғы бәсекеде 100-ден жүйрік шыққан ресейлік спортшылар тұғырдың бірінші сатысынан көріне білді. И в этом году...
Біз бұл жарысқа қатысуды дәстүрге айналдырғанбыз. Жыл сайын командамызбен бірге Теміртау қаласына арнайы келеміз. Бұл турнирдің жылдан жылға дәрежесі артып келе жатыр. Командалардың да ойыны ұнады. Биылғы жарыста бағымыз шауып, алғашқы орынды иелендік. Бұл турнир алғашқы рет 1996 жылы ұйымдастырылған. Биыл ғана халықаралық мәртебеге ие болған спорт байқауына ардагерлермен қоса кәсіби спортшыларды өз бақтарын сынап жүр. Алғашқы күні командалар топтық кезеңде күш сынаса, екінші күні финалдық жүлдері сарапқа салынды. Байрақты бәсекені тамашалау үшін арнайы келген Жахан Медеубаевтың ағасы да бұл шараға оң бағасын беріп отыр. Алғашқы жылдары шамалы болды, жылда қазір командалар қосылып сондай жан-жақтағы акимат болсын, көңілдер нелері болсын, күлсі жақсылап былай көмектеседі, өткізіп жатыр. Жігіттерге көп рахмет, туыстардың атынан, мынау ветерандардың атынан. Ұлттық қауіпсіздік комитетінің ардагері полковник Жахан Мұқатайұлы Медеубаев жауапты қызметімен қоса спорт саласы, оның ішінде волейболдың насихаттауына үлес қосқан адам. Турнирге келген ардагердің туған туыстары мен қызметтегі әріптестері Жахан Медеубаевтың спортқа сіңірген еңбегі де зор еді дейді. Я сам лично с ним работал. Мен Жақан Мұқатайұлымен бірге қызмет істедім. Ол кісі спорттың бірнеше түрмен айналысқан. Жасы келіп қалса да өмірінің соңына дейін әртүрлі турнирлерді ұйымдастырып жүретін. Біз ол кісі салған дәстүрден жаңылмай, биылғы жылдағы кесте бойынша турнир өткіздік. Бүгінгі жарыс өте тартысты өтіп жатыр. Ауқымы да кеңейіп қалды. Жалпы жарыс қорытындысы бойынша Новосибирск мен ArcelorMittal Теміртау командалары бірінші орынды бөлісті. Сондай-ақ жүлдегерлер қатарынан Астана мен Бішкек құрамалары да көріне білді. Барлық жеңімпаздар мен жүлдегерлерге мадақтама грамоталары мен бағалы сыйлықтар табысталды. Шанайдар Майкен, Исламбек Оспан, Дастан Шанин, бірінші Қарағанды телеарнасы. Бірінші Қарағанды арнасының тілшілері дайындаған ақпараттар легі міне осындай болды. Қандай да маңызды жаңалықтарыңызбен бөліскілеріңіз келсе, редакциямыздың 42-06-49 байланыс телефонына хабарласуға болады. Ал жаңалықтарымыздың толық нұсқасын арнамыздың сайтынан көре аласыздар. Назар қойып тыңдағандарыңызға рахмет. Эфирде қайта жүздескенше, аман сау болыңыздар.